Хабарын жалғастырамыз. Егемен Қазақстан газеті мен Российская газета басшылары өзара әріптестік туралы келісімге қол қойды. Серіптестік аясында екі жақты ақпарат және тәжірибе алмасу көзделген. Сонымен қатар оқырмандарды шынайы деректермен қамтамасыз етуге басымдық беріледі. Құжатқа Егемен Қазақстан акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Дархан Қыдырәлі мен Российская газета басылымының бас директоры Павел Негаидзе қол қойды. Бұл Российская газета басылымының басшыларының ұсынысы болды. Бұның ішінде ең бастысы ол ақпарат алмасу, Қазақстан туралы нақты деректерді біз арқылы, немесе Ресейдегі ақпаратты біз түрлі сайттарымыз арқылы, басылымдарымыз арқылы алмасатын боламыз.